Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бағыт студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Бірінші наурыз алғыс айту күні. Бұл мерекенің маңызы қандай? Алғыс айту күні не үшін жарияланды? Бүгінгі бағдарламамыздың мейманымен таныс болайық. Алтыншы атқыштар ротасының қарауыл бастығының көмекшісі қатардағы жауынгер Александр Бондарцев. Студиямызға қош келдіңіз, Александр. Енді сіз үшін алғыс айту күні немен маңызды? Бір отбасыңызда бұл күнді сіздер қалай тойлайсыздар? Бір ерекше күн болып санала ма? Ерекше күн болып саналады, иә. Енді осы алғыс айту күнінде біз отбасымызбен жиналып, жаңағындай бір дастарханда отырып, бір-бірімізге алғысын айтамыз. Ең бірінші алғысымды айтамын анама. Осылай осы дүниеге әкелгеніме рахмет айтқым келеді. Осындай жетістікке жетіп отқаныма. Сол кісінің арқасында енді осының бәрі. Осы енді барша қазақ елге шын жүректен осы алғыс күнді құттықтағым келеді. Осы әскери бөлімде жұмыс істеп жатқаныма, отан құрып жатқаныма. Енді Қазақстанда тұрып жатырмыз ғой. Әрбір қазақ өзіміздің бауырым сияқты ғой. Сонда әрбір қазаққа осы мейрамды жаңағындай ерекше маңызды дейсіз ғой. Ерекше маңызды жағынан сол осылай құттықтап сөйтіп кеттім. Енді қазақ тілін өзіңіз қайдан үйрендіңіз? Бала кезден білесіз ба? Жоқ, қазақ тілін негізінде осы мектеп оқығаннан бері, бірінші класстан, бірінші сыныптан. Қазақ мектебіне бардыңыз, иә? Қазақ мектебіне. Не себепті қазақ мектебіне баруды? Себебі енді бізде ауылда жаңа орыс мектеп болмағаннан, болмаған себебімнен сол қазақ мектеп болды, сол сойқы берген. Енді отбасыңызбен мысалы қазақша тілдесесіздер ма? Иә. Барлығы түсінеді, иә, отбасы мүшелері. Енді сол тоқталып кетсеңіз отбасыңызға. Неше ағайынды? Отбасымда 4 сестренкам бар, бір ағам бар. Барлығы қазақ тілін біледі, иә? Иә, барлығы қазақ тілін біледі. Осылай жақсы сөйлейді. Ал енді сіз сияқты осы қазақша сөйлейтін әскери бөлімде қанша адам бар? Әрине, бүкіл жерде қазақша сөйлейміз. Жаңында бұйрығымыз бәрі қазақша айтады. Енді жан жағындай өзіміздің жаңа нелерім бар, коллегаларым бар, жаңағы бәрі қазақша сөйлейміз. Бір енді қазақша үйрету деген болды ма басқа бір жандарға сіз тарапыңыздан? Болды. Айтып берсеңіз. Енді осы жаңағындай срочниктер келді ғой, жаңа сабақта сояқта біраз болған ондай оқиғалар, қазақша білмейтіндер. Соларға біраз жаңағы сөйлесіп, сырласып, жаңағы қазақша қалай үйрену керек екенін соны түсіндіріп, сондай моменттер болған. Өз кеңестеріңізбен бөлістіңіз, иә? Иә, бөлдім. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, әскерге аяқ басқан жас сарбаздар, иә, енді келіп жатқан. Жалпы жастар арасында бұл мерекенің маңыздылығы сіз үшін түсіндіріп, бір тарихқа үңіліп деген сияқты бір талқылайсыздар ма? Иә, талқылаймыз. Осы мейрам енді 7 жылдан асты тойланып келе жатқанына, жаңағыдай енді бәріміз бір-бірімізге жаңағыдай алғыс айтып, төс қағысып, жаңағыдай жаңа әскери солдаттарға жаңағындай өз қызметтерін адал атқасын деп еске түсіріп, жаңағындай өзіміздің қызметтерімізді атқарамыз. Енді қазақ тілін үйренуде өзіңіз қандай кеңес бересіз? Қалай тез үйреніп алуға болады? Енді қалай тез үйрену, қазақта көбінесе қазақ адамдармен араласып тұру керек. Жаңа қазақша кітап оқу керек. Енді қазақша өлең тыңдау керек. Сөйтіп үйренеді деп ойлаймын. Тым қиын жыл, егер адам өз ниеті болса үйренемін деген, оның еш қиындық жылы жоқ. Абайдың қара сөздері бар енді, сондай кітап өзі. Соны анда санда келіп оқып, жаңағындай тіліңізді жаттықтырып ұмыт қалмау үшін, иә, еске салып отырасыз. Кейде енді жұмыста жүрген соң моменттер болып қалады. Мынандай енді қазақтарда бар, орыстар бар, жаңағы орысша команда түсінбейді қазақша көбінесе. Сондай біз сол кезде кейде орысша беріп жатамыз, кейде чтоб сол моменттерді ұмытқанбасын деп
көрінесе енді қазақтарын бар барласып кетемісін, сөйлесіп, сырласып, енді жаңа орыс деген жаңа балдарымыз бар енді. Оларға да түсіндіріп, жаңа да енді қазақ тілі деген енді ол Қазақстанда тұрып атқанымыз енді. Қазақстан тұрамыз ғой енді. Біз тиіспіз деп ойлаймын енді осы қазақ тілін. Соларға түсіндіріп, осы түк несі болмайды оның. Қиыншылығы жоқ жаңағындай осы қазақ тілін меңгеру үшін. Білмей жатсаң сұра, кеп бізбен сөйлейсіз жаңағындай. Ақындап кішкентай-кішкентай сөзбен болса да үйренуге болады деп түсіндіремін. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей бастысы ниет керек дейсіз ғой. Ал енді 6505 әскери бөлімнен енді келіп отырсыз ғой. Ол бөлімде бұл мерекені қалай тойлайсыздар? Жалпы жоспар бар ма алда? Осы мейрамды жаңағыдай басқа ұлт өкілдерімен жиналып, сырласып, жаңағыдай осы мейрамды жаңағыдай сөйтіп отырып, талқылатып өткіземіз. Осы күннің маңыздылығын талқылаймыз. Енді өзіңіз айтыңызшы, рахмет деген сөзді қалай түсінесіз? Мысалы, сіз өзіңіз кімге рахмет, кімге алғыс айтасыз? Мен рахмет айтқым келеді осы анама. Сол кісіге айтқым келеді рахмет. Осылай өмірін дүниеге алып келгеніне, жетістікке жетіп жатқаныма. Осындай қолдаулар көрсетқаныма, осы ата-анама рахмет айтқым келеді. Жұмыстағы әріптестеріме, соларға, сол кісілерге де рахмет айтқым келеді, алғыс айтқым келеді. Осылай мен түсініп, үйретіп жатқандарына көп зат біле бермейміз ғой бізде. Солай болады моменттер, которые ұмыт қалатын жерлер болады, соларға түсіндіреді, қалай жұмыс істеу керек екенін, қалай дұрыс емес істеу керек екенін. Сол кісілерге көбінесе рахмет айтқым келеді. Осы көріп отырған көрермендерге осы күнге орай тілегіңізді білдірсеңіз. Еліміз аман, жаңында жұртымыз тыныш болсын. Әрбір отбасыға осы мейрамды шын жүректен құттықтағым келеді жаңындай. Алғыс айтқым келеді. Аспандар ашық болсын. Осы әрбір отбасының өз бала шағаның қызықтарын көрсін. Александр, сізге де уақытыңызды бөліп, студияға келіп, сұрақтарға жауап бергеніңізге алғыс айтамыз. Алдағы жұмысыңызға тек сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Амандықта жүздескенше.